Гоп-стопқа іліндіңіз ба? Көп іліндімді айтамын, бірақ іліндік. Ол қызық болды. Мен Таразда криминал болып енді 3 түрме Тараздың ішінде. Мен жа досым жұмыс істейді сонда, жан досым. 3 түрме бір си бар. Следствен изолятор. Оңай емес ол, қаланың ішінде 3 түрме болу деген адам жындығып жүріп. Грейп жинау, жаңағы кім түрмеде барып келді, сол пахан болды, авторитет деген сияқты. Неважно, қыз зорлады ма, тау зорлады ма, әйтеуір пахан болып келсе болды. Билік беру керек деген сияқты. И гоп-стоп болды. Мен бірақ құлыққа салатын осы білімге құлық айлаға салатын, өйткені күшпен қатты мақтанамаймыз. Біреуге жұдырғыңыз тиген кез болды ма? Жоқ, ондай болған жоқ. Мысалы, мен Жас Отанның мынандай несі болды. Корочкасы қызыл. Неге осыны қолданбаймын деп ойладым да, бір күні не келатыр біз. Біз 10 шақты жігіт отыр Таразда, гидро жақта. Қастарына бардым да, шақырды ғой, сықырды. Сөйтіп жаңа әлесіне кеттік, Жас Отанның несін көрсем, корочкасын. Жігіттер, егер проблема керек болса, тауып берейін. Егер проблемаларым болса, шешіп берейін. Дедім да, кері бұрып кетіп қалдым да, әлі күнге шейін. Ана 10 жігіт, не айтты, жынды ма деп қалыпты керек, қуынбай ма деген сияқты. Или бір жағдай болды, мысалы, курткамды қатты сұрады енді, 5-6 жігіт қоршап алды, пальтек қойды, әлесінен кетпейді. Неге? Өйткені курткамды бергім келмей отырды енді, ол бір 3 мың теңгеге алынған куртка енді, оны берсем, аман мұрсат. Сосын мен айтамын, есіме түседі, өзі ақпарат анализдау деген осы ғой. Бұл куртка оқытылған деймін да. Бұл куртканы біз Бішкектің қасында Қант Покровка, Қант деген қалаға барып, түрік молда оқытып берген. Мұны мен қазір шешсем, аузыма ақ көбігі алып, мәсе болады, уаланған нәрсе. Осыған әбден сендіремін барын жігіттерге, гопниктерге. Сосын ана жігіттер де өзінің сөзін қайтамайды ғой енді. Алу керек қой. Сосын мен де ана сөзге сендіріп қоямын, бір кезде айтады да. Давай, біз алайық мына куртканы, бірақ оның орнына сен мына куртканы ал дейді да, кожаны куртка береді. Қымбат анадан, и маған жараспайды енді маған. Понятно. Сол кожаны куртка мен 3 күн киіп жүрдім. Ұнайды енді анау күшті куртка. 3 күннен кейін әлі айтайын дегенім, қараңызшы, самовыны шен деген қандай. 3 күннен кейін мен курткамды алған жігіт біледі ғой, мен қай группада оқимын, қай класта. Аудиторияда. Пожалуйста, куртканы алып кетші дейді да. 3 күн болды, сен таптың, үстім қысып, өртіп. Сен оқытылған деп айтқан ба жаңа, не қылады сен үстіне, ол әбден ішімен былай айтқан ба, өтірік берген ғой. Мені дуалаған кезде біз ваннаның ішіне 2 қара қойды сойып, 2 қара қойдың қанын ваннаға толтырып, сол ваннамен шомылған, сөйтіп барып жаңа үстімнен алған энергияны, сөйтіп барып мен оқытқан деген, ақиқат страшный история айтқан ғой, стори теллинг бар, сенбеу мүмкін емес ана. Сонда ана оқиға, сөз әсер еткен анаған, мен таппай қалған ғой, мен аудиторияда ауысып жүремін. Сол кезде сотка жоқ. 3 күн бойы үстім қысып, бөртіп, пожалуйста, алыс дейді, куртканы берші. Жарайды енді. Әлсіз ғана қарсылық бар деп алдыңыз ғой. Біліммен, қулықпен, айла дейді, қулық емес, дұрыс емес. Айламен осындай дүниелерден қашып жүрдім.